Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, назарларыңызда әлеуметсіздермен бірге Ермек Елберген. Бүгінгі шығарылымыз өзгелерден ерекше. Себебі бүгін біз студиядан емес, Бараев атындағы астық шаруашылығы ғылыми өндірістік орталығынан байланысқа шығып отырмыз. Бүгінгі біздің тақырыбымыз ауыл шаруашылығын дамыту, оның ішінде осы салаға ғылыми жаңалықтарды барынша енгізу. Және де бүгінгі біздің сұрақтарымызға осы орталықтың бас директоры, ауыл шаруашылығы ғылымдарының докторы академик Кенже Абдуллаев мырза жауап беретін болады. Армысыз? Кеш жарық көрермен. Кенже Қожахметұлы, енді жаңа айтып жатырмыз ғой, осы Бараев атындағы астық шаруашылығы ғылыми өндірістік орталығы институты деп жатамыз. Ауыл шаруашылығын дамыту бағытында бірқатар жұмыстар атқарып жатыр. Терең тарихы бар. Осы орталықтың қазіргі атқарып жатқан жұмысы жайында айтып берсеңіз. Енді біздің орталық бұл ауыл шаруашылығындағы флагман десек болады, алық шепте тұрған. Басты жұмысы жаңа мынау өндіріске берілетін жаңа сорттар, жаңа технологиялар сол бағытта жұмыс жасап жатыр. Біздің өзіміздің шығып жатқан сорттарымыздың саны 50-ден асады. 20 түрлі дақылдармен айналысып жатырмыз. Соның ішінде 4-8 миллион гектар жер біздің сорттармен егіліп жатыр қазіргі таңда. Сіздердің сорттарыңызды шаруашылықтардың қолдануы аясы кең деп айта аламыз ба? Біздің Ақмола облысында болсын, басқа да көршілес жатқан облыстарда. Енді Ақмола облысында егер 4 миллион асатын жер болатын болса, соның бір 3 миллионға жақыны біздің сорттармен егіліп жатыр. Көрші солтүстік Қазақстан облысының 1 миллион гектар ғана егіліп жатыр. Қостанай облысының бер жағындағы бізге шектесіп жатқан Ақмоламен шектесіп жатқан аудандарында 300 мың гектардан жер асып жатыр. Енді ресейлік сорттарды да қолданып жүрген шаруашылықтар бар ғой. Бұрыннан жаңа сорттарын өзгертпей егіп жүргенде шаруашылықтар бар. Оларға қатысты не дер едіңіз? Енді біз енді біздің сортымыз егіңіз ресейдікін екпеңіз деп біз өзіміз айтпаймыз. Бұл енді айтамыз ғой жаңа ортаның өзі бұл шаруашылықтардың өзі таңдайды. Енді біздің сорттарымыз ресейден айырмашылығы біздің сорттар ыстыққа төзімді. Екінші мынау құрғақшылық кезінде өзінің сапасын да өзінің өнімділігін де сақтап қалады. Ал мынау ресейдің сорттары бұл айтамыз ғой лесосепной зона дейді. Сол ол болғаннан кейін ол ылғал жаңа отбор салатта сол селекциясының барлығы ылғалды жерде жүргізілген селекция. Ол мынау қатты құрғақшылық болғанда ол сорттардың өнімділігі бірден түсіп кетіп жатады. Мынау елбасы айтып жүр, ертеде де айтып жүр, осы жолда ондай да айтты, ғылым мен өндірістің байланысы болу керек деді. Оның ішінде бұл енді әрі өндіріс ошақтарынымен қатар ауыл шаруашылығында да осы ғылымның байланысы нығаю керек деді. Қазіргі уақытта осы ғылым мен ауыл шаруашылығы саласының байланысы қаншалықты бекіген деп айта аласыз? Енді біздің өзіміз шаруашылықтармен жаңа айтып жатырмыз ғой 4-8 миллион гектар егер болсақ біз 30 шаруашылықпен тікелей жұмыс істеп жатырмыз. Енді 30 шаруашылықтың өзінің біздің жаңа сорттарымызды алып ар жағынан таратып жан жаққа таратып жатыр. Енді өндіріспен біз өзіміз қоян қолтық араласып жатырмыз деп ойлаймыз. Ал енді кешегі президенттің айтуына байланысты мына цифрлық технология дейді, ақылды технология дейді, соны бізде өндіріске енетін үлкен мықты дәлдік технологиясы бар. Сол дәлдік технологияға байланысты министрдің тапсырмасымен үлкен алқапқа мына бүкіл үш облыстың өндірушілерін көрсету үшін біз жаңа айтып жатырмыз ғой мынау шетелдің тілімен айтқанда экстеншн дейміз ғой үйренетін үлкен бір полигон жасап жатырмыз. Ол полигон 3000 гектар жерді алады. 3000 гектар жерді сол мынау цифрлық технологиямен дәлдік технологиямен дрондармен жұмыс жасау оның ішіндегі жаңа
тыңайтқыш дейміз ғой енді. Тыңайтқыштың өлшеп беру, оның агрохимиялық мына топырағын зерттеу, оның ішінде мынау өсімдік қорғау технологиялары бар. Оны тиімді пайдалану, ұтымды пайдалану, оның жаңа бір гектарына пайдаланатын егер арам шөп жерде болмаса, оған шашпау сияқты үлкен-үлкен бір анау жақсы дәлдік технологияның пайдасы бар. Соның арқасында мынау егін өндіріп жатқандарға сол тыңайтқыштың арқасында, өнімнің арқасында, жаңа өсімдік қорғаудың арқасында мынау тұқымның жаңа өңдеудің арқасында бір 30% қысқартуға болады деп отырмыз. Сол технологияны біз өзіміздің осы Шортандта баяғы біз бұрын егер жаңағыдай 200 гектарға, 100 гектарға егер сол тәжірибе жасап жүрсек, қазір тәжірибені ұлғайтып 3000 гектарға тәжірибе ұлғайтамыз. Соған байланысты мынау біздің ауыл шаруашылығы министрлігі, оның ішінде жаңа Өмірзақ Естайович соған 1 миллиард ақша соған бөліп отыр қазір біздің институтқа. Яғни бұл технологияны ендіру үшін. Яғни бұл көрсетілім алаңы сияқты ғой, басқаларға үлгі ретінде көрсету бағытында дейсіз ғой. Иә, көрсету бағытында. Осы жаңа айтқан жұмыстар ауыл шаруашылығындағы еңбек өнімділігіне қаншалықты әсер етеді? Себебі елбасы осы алдағы 5 жылда ауыл шаруашылығы саласындағы еңбек өнімділігін 2,5 есеге ұлғайту тапсырған болатын. Осы тапсырманы орындауға мүмкіндіктер бар ма, ол шарттар? Енді біздің өзіміздің есебіміз бойынша, егер жанымыздағы барлық шаруашылықтар бір 10 мынау Шортанды ауданының өзінде 10-12 10 центрден орта өнім алып отыр. Егер осы технологияны қолданса, бір 20-ға дейін өнімді арттырып, жаңағы 2 есе өнімді арттырып, оның шыққан шығын азайту мақсатында бұны қолдану керек болып тұр. Енді елбасының айтып отқаны дәлдік технология туралы, цифрлық технология сияқты өте орынды кезінде болып тұрған жағдай. Жаңағы шығымдылық, өнімділікті айтып қалдыңыз ғой. 10 гектарынан деп. Енді біздің Ақмола облысында да енді 12-13 гектар енді орташа шығымдылық шығады жыл сайын. Көп сарапшылар болсын, шетелде Канаданы мысалға келтіреді. Бізде білеміз, сіздің енді жаңағы шетелдік сапарларыңыз болды, байланыс зерттеулеріңіз бар. Олардың деңгейімен бізді салыстырып өтсеңіз. Егіннің шығымдылығы жағынан, енді біздің сапасы жақсы деп жатады осы ретте. Енді технологияның өздеріңіз білесіздер ғой, мынау өнімділікті арттыру үшін ол 30% технологияға байланысты, 30% сортқа байланысты, 30% ауаға байланысты, ылғалға байланысты. Соның ішінде мынау Канаданың отырып тұрған жері бұның технологиямен өте қамтылған. Бұл қана мен өзім Австралияда болып жатырмын, Аргентинада да, сол Канадада болып жатыр, сол оқытарын көрем. Олардың нелерінде, үлкен алқаптарында 7 күнде себеді, 7 күнде жинап алады. Біз өзіміз бір 30 күн сепсек, 30 күн жинаймыз. Біздегі ана үлкен проблема сол. Ол неге байланысты? Ол техникаға байланысты. Екінші, техника болмаған екен, технологияны қолдану қиындау болады. Үшіншісі, мына сорттардың пайдалануы, біздің сорттардың пайдалануы аздау болып тұр. Енді осыған байланысты біз өте жұмыс жасап жатырмыз. Жақсы өнімділігі арттыру үшін ол репродукция жоғарылығы дәмен сену керек. Өзіңіз білесіз ғой, енді егер оның дәннің ұрықтың дұрыс болмаса, ол егер өнімнің жақсы болып кетеді деген ол күмән бар. Ол барлығын біледі, бірақ соған қарамай үшінші репродукция дейміз, 5 дейміз, 6 дейміз, соға дейін сеуіп жатқан шаруашылықтар бар бізде. Сол шаруашылықта барынша азайтып, сол үшінші репродукция себетін шаруашылықтардың санын көбейтсек, бір өнімділікті арттыруға болады. Ал енді технология деп жатырмыз жаңа сізге, ақылды технология деп. Бұл ақылды технология, ақылды технология қолданатын себебіміз, егер бір гектарға айналатын өнімнің, егер біз тыңайтқышпен қолданатын болсақ, бір гектарға тыңайтқыш егер
100 килограмм таңайтқыш беріп атқан білемін, үлкен өндірістер 100 килограмм беріп атыр. Ал енді соның бір жерде 100 килограмм беру керек, екіншісінде 100 килограмм керек жоқ, егер өнім болатын болса. Оған 50 килограмм болу керек. Ал 50 килограмм беру үшін ол бірінші зерттеу керек. Ал біз сол зерттеп, мына жеріңізде, осы жеріңізде өнімді арттыру үшін 50 килограмм жетеді. Мынау ендігі үлкен алқапқа бұл жерге 120 килограмм керек деп айтатын оны қалымдар. Жаңа айтып қалдыңыз ғой, ақылды технологияларды енгізу жаңа техникасыз мүмкін емес, қиыншылық туғызады деп. Енді қазір өкінішке орай біздің облысымыздағы техника мен жабдықталу көрсеткіші жоғары деп айта алмаймыз. Қазір енді есіме түсіп отырғаны бір 60%-ға жуығы техниканың ескірген деген ақпарат болған 2017 жылы. Қазіргі Ақмола облысының шаруаларының, диқандарының қолындағы техникаларды қаншалықты ескірген және оны жаңалау үшін қандай жұмыстар атқару керек деп ойлайсыз? Енді қазір кеше өздеріңіз жолдауда докладында оқыдыңыз, сол анау техниканы жаңалауға үлкен көңіл бөліп тұр. Анау ауыл шаруашылығы министрлігі үлкен көңіл бөліп тұр. Ол көңілі 254 миллиардқа дейін аша қаралып отыр. Енді сол техникаға лизингке беріп, техниканы жаңалау бойында. Ол бір жағдай. Екінші жағдайы, бұның егер біз осы технологияны жаңа айтып жатырмыз ғой, ақылды технологияны пайдаланып, дәлдік технологияны пайдаланғанда біз үшке бөліп отырмыз. Біріншісі, бұл өте жақсы жаңа техникасы барларға, біріншісі, екіншісі орта шаруаларға, ал үшіншісі бұл жай шаруаларға. Мына техниканың бары техникасы нашар болса да қанша өнім алуға болады, қалай істеуге болады. Оның ішінде егер шаруалардың ішіндегі техникасы аз болып, ол анау созып егетін болса да, созып жинайтын болса да, ішінде өсімдік қорғауын жақсы пайдаланатын болса, 2-3 анау өнім центнерге өнімін арттыруға болады. Вот сол бойынша біз енді мына кімге ана фермерлер көрсетеміз, қайсы технологияны алғысы келеді, жаңа технологияны алғысы келе ма, жоқ әлде орташа ма, жоқ жаңа кәдімгі жоқ жерден бар жасауға қалай жасайтынды сол барынша осы полигонда біз көрсетеміз. Жаңа айтып қалдыңыз ғой, кіші шаруа қожалықтарының егінді енді себуде, оларды оруда ұзаққа созылады, жаңа техникасы ескірген. Осы шаруашылықтарды ірілендіру, енді кейінгі жылдан кооперативтерге біріктіру мәселесі айтылып жүр ғой. Бұл қаншалықты осы мәселені шешіп береді деп ойлайсыз? Енді бұл жерде кім жақсы жұмыс істеп жатқан өздеріңіз білесіздер, холдинг бар. Анау қазір неде жұмыс істеп жатыр, СПК дейміз, біріктіруге. Сол СПК-ға 50-ге жақын тоғлармен кооперативтер кіреді. Оны қазір басқарып жатқан Ташенов деген жігіт бар, Ербол деген. Сол кісі оның бұл жігіттерге біркен дұрыс екендігін дәлелдеп отыр. Неге? Бұл сол өздері елу шаруашылық бола ма, 30 шаруашылық бірігіп, барлығы кредит алып бірігіп, сол кредитті бөліп беріп, техникалатын болса бөліп беріп, бір егер өндейтін болса да бір жерге өнім салып, соның өнімді бұлар қабылдап алады. Енді оны мен ойлаймын, бұл жан жаққа осы анау СПК-нікін, жаңағы зерновой холдингтің үлкен жаңа тәжірибесін пайдалану керек деп ойлаймын. Тағы бір тақырыпты қозғасақ, бұл жердің құнарлылығы. Осы көптен бері айтылып жүрген өзекті мәселелер, бұл жердің тиімсіз пайдалануы, оның дұрыс пайдаланбауы деген тақырыптар айтылып жатыр ғой. Мынау технологиялық әдістердің толық жүргізілмеуі. Қазіргі уақытта біздің облыста болсын, Қазақстанда болсын, құнарлылық қандай деңгейде? Бірнеше жылмен салыстырып қарасақ. Енді құнарлықты бойынша мына министрлікте облыста үлкен-үлкен мәселелер қозғалып жатыр. Құнарлықты қалай көбейтеміз, қалай өнімін арттырамыз деп. Құнарлықты арттыру үшін үлкен бағдарлама қабылданып жатыр. Бұған ол
жаңа тыңайтқышты қолдануға, құлатылдық тыңайтқышты субсидия жасауға, мынау үлкен-үлкен, анау үлкен алып жаңа өндіріс орындарына мынау шөптің анау өзінің анау процентін пайызын көбейтуге, құнарлылықты көбейту үшін бұл анау шөпті көбейту керек. Сонда өзінің бәрінде айтып жатырмыз ғой, бізде айтып жүрміз 10-15% шөппен ана себебірот болу керек деп. Егер ол анау ауыспалы алқап болатын болса, онда көп жерде мынау мәселе шешілер еді. Ол мәселе жөнінде де бізде үлкен отделіміз бар, бұл анау ауыспалы егін туралы. Сол ауыспалы егіннің осы жолы келгенде біз сол мынау бүкіл халыққа оны көрсете аламыз. Қалай мынау құнарын жоғалтпау үшін бұл шөптің, себебіроттың және ауыспалы егіннің қалай істеу керек, қалай оның құнарын түсіріп алмау керек. Бірақ біздің облыстағы жердің құнары енді айтқанда қиындау. Бұл енді қазір шаруашылықтардың көбісі тек қана егінді егіп алумен ғана айланысып отыр. Ал оған беріп жатқан ештеңе жоқ. Ол енді тек қана өнімді алу керек. Енді оның да шегі болады. Бұл ауыспалы егінге көшеміз ба, диверсификация жасаймыз ба, үлкен-үлкен. Вот соның мәселесін мен айтамын, облыста үлкен-үлкен жұмыс жасалып жатыр ғой. Сол жұмысты жалғастыру керек. Диверсификациясы бар, көп жылдық шөптер бар, бір жылдық шөптер бар. Соның пайызын көбейту керек. Сұхбатымыздың басында айттыңыз ғой, біздің институттың орталықтың шығарған сұрыптарын жаңа қолданып жатыр деп. Ал орталық жаңа сұрыптарды шығару бағытында қандай жұмыстар атқарып жатыр? Енді бізде шығып жатқан сұрыптардың соңғы жылда 16 жылы, 14 жылы, 17 жылы тәуелсіздік 25 жылдан арналған сұрып және шортанды 20-12 деген сорттарымыз шығып жатыр. Ол өзіміздің үлкен жаңа Астана, Ақмола деген сорттарымыз бар. Біздің 1 миллион гектардан асатын әр сорт үлкен алқаптарды алып жатыр. Шортан 95 деген. Вот сол сорттарды алмастыратын сорттар жұмыс жасалып жатыр және де шығып жатыр. Ал енді қазір үлкен жұмыс жасап жатырмыз. Бұл бетек анау айтамыз ғой жаңа ұлттық биотехнология орталығы деп. Вот сонымен жұмыс жасап, бұл жаңағыдай селекциялық тәсілді қысқарту жолында үлкен-үлкен жұмыс жасалайын деп тұр алдымызда. Оған министрлік бізді қолдап та тұр. Соның арқасында жаңа сорттарды алдымызда үлкен береміз деп ойлаймыз. Енді сорттың жағдайы 50% сорт қазақстандікі, 45%-ден асатын пайыз Ресейдің сорты болатын болса, біз алқапты сол 70%-ке дейін жеткізуіміз керек. Бұл енді ұлттық, айтамыз ғой, безопасность деп. Бұл ұлттық безопасность шындап келгенде. Мал шаруашылығын дамыту үшін әрине азық мәселесі өткір болып тұр, иә. Өкінішке орай енді соңғы жылдар бізде комбикорм заводтар, яғни мал азығын дайындайтын заводтардың да жұмысы көңіл көрсетпей отыр. Осы бағытта мал азығына қажет шөптерді сұрыптарын шығару немесе олар жаңағы егу, өзіңіз жаңа жоғарыда айтқандай алқаптың егісін өзгертіп ауыстырып отыру мәселесі қаншалық жолға қойылған? Енді малдың басын көбейту туралы айтылып жатыр, бірақ оның азығы туралы ақсап тұр. Неге ақсап тұр? Бұның өздеріңіз білесіздер, жүгері деп жатырмыз жаңа. Сол мәселені біз жоғалтып алғанбыз. Бұрын 90 барлығымыз 91 жылмен салыстырамыз ғой енді. 91 жылы сол жүгерінің пайызы 2.2 миллион гектар жер болған. 2.2 2.3 миллион. Сол сүтке баратын сүтті малға қазір соның пайызы 170 миллион гектар болып қалыптыр. Көрдіңіз бе? Бұның ішінде мен ойлаймын сол жүгеріні қайтадан қалпына келтіру бірінші үлкен бір мәселе. Егер біз азығын, мал азығын турлайтын болса, ірі қара малдың азығын турлайтын болса, көп жылдық, жаңа айтып жатырмын, көп жылдық шөптің пайызын көбейту. Содан кейін бұлардың барлығы, білесіздер, тек қана бір ғана шөптің түрі емес,
Бұған комплекс керек. Бір жаңағыдай кастрец дейміз, оның ішіндегі жаңа житняк деп жатырмыз, доник деп жатырмыз. Бұлар комплексті болу керек. Бір ғана дақылмен егер мал азығын жасайтын болсақ, онда оның семіру жолы да, сүт беру жолы да ол үлкен болмайды. Сол себептен біздің Қазақстанға ең керегі жүгерінің қалпына келіп, қалпына келтіріп, екінші үлкен-үлкен өндіріс орталығын салу керек. Егер мен сол Америкада болып жүріп, Америкада болып жүрген кезде олардың өте үлкен бір отқан жері, егер сіз малды бағып асырайтын болсаңыз, оның жеммен, шөбімен сіз айналыспайсыз. Жеммен, шөбімен айналысатын басқа үлкен компания бар. Ол компанияға сіз тек қана заявка бересіз. Менің жаңа мың бас малым бар, мың бас малыма осындай-осындай шөбі керек, жемі керек деп. Соны сағатына, минутына, күнінде алып кетіп тұрады. Ол жерде жаңа перебой деген болмайды. Мен ойлаймын, сол үлкен-үлкен компаниялар біріктірген кезде сол бақытымен біріктірген дұрыс шығар деп отырмын. Енді бір жерде өте өнім жақсы шығады, ал екінші жерде осы малдың жүретін жерін білесіз ғой, егін шыққан жерде мал жүрмейді. Ол жерге малдың басы аз болады. Малдың көп жүретін жері жайылымда. Ал жайылымның өзі су жағынан да, ауа жағынан да кішкене бір сондай жерде өседі. Ал егер сол суы бар жерді, ылғалы көп жерді шөп дайындап, комбикорм дайындап, ал бер жағындағы жа Қорғалжын сияқты аудандарды малға ұйымдастырса, ол күшті болар. Сонда екі жағы да бірдей жүреді. Мына үлкен жаңа үлкен алқапта отырған өнімділігі көп, балбай ететі көп үлкен аудандар тек қана шөбімен, жеммен айналысып дұрыс отырып тұрады. Ал енді айтып жатырмын ғой, мына Аргентинада да, Австралияда да біз малдың басын, бізде 5 миллион ірі қара бар. Сол енді күндіз түні сол ірі қара қалай болады, оның жемі қалай болады деп жатырмыз ғой. Бірақ Аргентинада 55 миллион ірі қара бар. 55 миллион ірі қара. Сол ірі қараның ішінде жайылып жатқан мал. Ол іште қамауда тұрған мал біздегі сияқты мал жоқ. Бізде өте оның шығымдылығы көп болып тұр. Ол жерде аяғында жүгіріп жүріп бағылады. Үлкен 40 гектар, 40 гектар делянкасы болады. Сонымен өзім барып көргенде таң қалдым. Бұл жерде соны сиырды бағатын адам да жоқ оның ішінде. Неге? Оның барлығы компьютерді істетіп тастаған, барлығы кішкене ғана доқпен жүретін 40 гектардан клетка жасап тастаған. Бір тордан екінші торға өз адам келмейді де, компьютермен аяғына электрособачка деген жасап болған, соны басып отырып бір полядан бір поля қуатты, басына бармайды. Сол себептен оның анау дүние жүзінде Бразилияның еті мен Аргентинаның еті деген жайлап тұр. Ақылды технологиялар дейсіз ғой. Ақылды технология бұл жерде ешқандай, жаңа президенттің айтып соны көріп білгеннен кейін, мына ақылды технология сендер жасаңдар, адамның күшін азайтыңдар, ана бұның несін шығымдылығын көбейтіп шығындарын азайтыңдар деп отыр. Сол себептен осының бәрі керек нәрсе. Ал енді мен кеше Бразилияға барғанда да көрдім, Бразилияда айтып жатырмыз Аргентин деп, Аргентинадан да Бразилия күшті. Бразилияның әрі қарасы 200 миллион, бізде 5-6 миллион, әрі қараның саны 200 миллион. Әрі қарай болғанда ол біздегі сияқты мың бас емес, 50 мың, 100 мың бастан ат қорымда тұр. Енді жолдауда айтылған, жалпы осы салада көптен бері айтылып жүрген мәселелердің бірі бұл кадр дайындау. Өзіңіз де енді жоғары оқу орындарында жұмыс істедіңіз. Қазіргі уақытта қазір енді сол мамандардың бір тұтынушы сияқтысыз ғой, енді өндіріс орталығына осы жерге сапалы мамандардың келгенін қалайсыз? Қазір қаншалықты Қазақстанның жоғары оқу орындары, арнайы аграрлық университеттері бар, осы ауыл шаруашылық саласына сапалы кадрлар дайындап жатыр деп айта аламыз? Кейбірлер тіпті осы оқып алғанымен осы мамандыққа ары қарай жұмыс істемей басқа мамандық бойынша жұмыс істеп кетіп жатқандар да бар, енді жасыратын жоқ. Ауылға қайтып келмейтін жастар бар. Осы мәселеге қатысты пікіріңізді білсек. Енді мен өзім университет істедім. Бұл жердегі үлкен бір проблеманың біреуі ол біздегі елдегі болып жатқан жағдай, тестейміз ғой жаңа, тестке тапсырады.
Бірінші тесте мен медиусқа биология деген пән болады. Бізде де медиуста да биология деген пән. Ең жақсы оқитындардың барлығы медиусқа түседі, биологияны жоғары бал. Содан кейінгі балдар, бал алғандар қайда барасың десе, олар енді грантқа түсу керек қой. Сол грантқа түсейік дейді де, сол агрофаққа береді. Басы қыздар көп. Бірақ ол агрономияны сүйіп келген жоқ ол. Ол тек қана грантпен оқысам болды деп келгендер. Сол себептен ауылға маманы бармай тұрғанды содан. Ол қыз оқығаннан кейін, ол қайтып оны мана агрономия мамандығын 4 жыл оқып оны істемейді. Қалада басқа жұмысқа ауысып қалып кетеді. Проблема осы да. Енді кеше премьер-министрдің алдында болдық біз. Осы мәселе туралы. Соны көтердік. 70% квотаны ауылға беру туралы. Сол егер 70% квотаны агрономия, мал шаруашылығындағы мамандықтар ауылға берсе, оның ауылдың оқыған бала қайтып сол өзінің үйіне ауылға барады. Вот сонда ғана мына кадр мәселесінің сапасын да соны шешуге болады деп ойлаймын. Енді осы биылғы жылы қара үсті деп жатырмыз. Төтенше жағдайлар қызметі бір жағынан қуанып жатыр. Жылдағы көктемгі ағын су аз бола ма деп. Бірақ ауыл шаруашылығы саласындағы мамандар кішкене дабыл қағып жатыр. Ылғал аз бола ма деп. Биылғы жылғы егіс науқанына сіздердің орталықтарыңыздың болжамы қандай? Енді қардың аз болып тұрғаны рас. Біз өзіміз анализ жасап, болжап жатырмыз. Ол енді қардың мәселесі өте қиын жағдайда. Қостанай, біздің Ақмола облысының солтүстік жағы қиында болып тұр. Бірақ енді сол түскен ылғалдың өзін ең басты мәселе сақтау. Уақытында сақтау. Оны уақытында сақтау дегеніңіз ертең күннің жылған кезіндегі оның сақтау үшін закрытие влаги дейміз. Аналғалы жабу. Соны, сол мәселені бірінші мәселе деп ойлаймын. Кешіктірмей, уақытында, оның ішінде егер 1-2 күн қалатын болсаңыз, сол жерден ұшатын 1 гектардан 30 тонна алғалы шығып кетеді. Енді аз ғана алғалды, оны сақтау керек. Ал енді ол не деген сөз, алғалы аз болса, технология мықты болу керек. Технологияны қолдану керек. Осы жолы сонда ғана кішкене өнім алуға болады. Ол енді биыл ылғал аз екен деп сол ылғалдың өзін жоғалтып алсаңыз, онда өнім болмай қалады. Сол себептен ол ылғал аз жерге көп үлкен күш салу керек болып тұр биыл. Жылдағыдай емес. Бірақ енді біз ойлаймыз, осындай кезінде май айындағы, үйін айындағы ылғал көп нәрсені шешеді бұл жерде. Қар аз деп жатырмыз ғой. Жалпы біздің шаруашылықтар қар тоқтату жұмыстарына қаншалықты көңіл бөледі? Енді ол жерде көпсі қар тоқтату мәселесімен көпсі айналыспайды ғой, білесіз ғой. Енді соны айтып келе жатырмыз, ол ана техниканың байланысты үлкен, сіз дұрыс айттыңыз, үлкен шаруашылықтарды біріктіру жайында. Сол біріккен үлкен шаруашылықтар, олар қар тоқтатумен айналысады. Ал кіші шаруашылықтарға ол қиындау. Оның қаржына тап, қаржыға таптылығына, оның техниканың болмауына байланысты ол кісілердің ол шаруашылықтың жағдайы қиындау. А бірақ қар тоқтатын осы биылдың өзінде қар тоқтататын мәселеге өздері көріп тұрып, көп көңіл бөлу керек. Жақсы, Кенже Қожахметұлы, сізге көптен көп рахмет. Бүгін уақытыңызды бөліп, әлеумет бағдарламасына осындай сұхбат бергеніңізге алғыс білдіреміз. Алдағы уақытта енді өте ауқымды жұмыстар тұр. Анау елбасының тапсырмасы бойынша ақылды технологияларды енгізу, жылдағы жоспармен атқарылатын жұмыстар, сол жұмыстарда бастамаларыңызда табыс тілейміз. Рахмет. Құрметті телекөрермендер, осымен бүгінгі біздің бағдарламамыз аяқталды. Бүгін біз Бараев атындағы астық шаруашылығы ғылыми өндірістік орталығынан байланысқа шықтық және бүгін біз ауыл шаруашылығына қатысты біраз мәселелерді көтеріп талқыладық деген ойдамын. Аман сау болыңыздар, әлеуметтің әлеуеті әлді болсын.